Сол күні мен қатты шаршадым. Уақыт өте келе соңғы троллейбус міну керек болды. Мен жалғыз отырдым. Ешбір ондыққа отырмады. Мен үйге жетемін деген үмітпен троллейбусты күттім. 20 минуттай уақыт өтті. Мен түн ортасына дейін отырдым. Үмітімді үзген жоқпын. Үйге ораламын деген оймен күттім. Содан кейін бұрылыстың айналасында номер 5-ші троллейбус пайда болды. 4 адам алыста орындықта отырып ұйықтап жатыр. Ішінде кейбір жұптар мен маскүнем және бір кемпір болды. Кондуктор көрінбеді. Жүргізуші менің ішке кіргенімді күтпей есікті жауып алды. Мен сөреге монета қойған бензинді жүргізушіге бердім және ішке кірдім де бірінші бос орынға отырдым. Есіктің жанындағы әйнекке сүйене отырып, троллейбустың бір тегіс әйнегіне басымды қойып ұйықтай бастадым. Ұйықтамай тұрып оның баяулағанын сездім және тағы бір аялдамаға тоқтағанын. Кейбіреулер мені суықтан қалтырап көзімді аштым. Есіктерін ашатын дыбысы мүлдем шықпағандықтан мен көргенім есімде жоқ. Кенет алдымнан қисық жаратылыс пайда болды. Ұзын қолдары, пішінсіз бет, көзі мен аузы айырылған, үлкен иықты және иығында қызыл сөмкесі бар еді. Мен ұйықтап жатырмын деп армандадым. Жаратылыс жанымды қозғады. Сол сәтте өңім екенін түсіндім. Ол маған ұзақ салқын саусағымен тиіп салонға кірді. Әрі қарай жылжи алмадым. Артқы айнадан тек жүргізушілердің түрін көре алдым. Олар сыпайылық позаға сенгендіктен басқа жолаушылардың жанынан өтіп бара жатқан жанды саусағымен түртіп артқы жағына әлі ұйықтап жатқан маскүнем келген қатарды көре алмадым. Содан кейін мен ол жерде не болып жатқанын анық көре алмадым, бірақ мен сөмкеден найзағайдың шыққанын және қандай да бір құбылыстың немесе ашулы дыбыс естідім. Біз оны одан сайын күшейтіп жібердік. Содан кейін тыныштық болды. Бас ауырлай түсті. Мен қараңғылыққа құлап түстім де мылжыңнан оянып басымды зауыттың сабына тигіздім. Драйвер менің аялдаманы айқайлап жіберді де мен орнымнан тұрып үшінші қатардағы қайта құладым. Бір-екі әуесқой иіліп отырды. Әже қазірдің өзінде орталық есіктің жанында тұрып соңғы аялдамаға шығуға дайындалды. Екінші қатарда орындықтың астында етігі мен мойнының қатты ауруы ғана үрей тудырды. Және ешкім болмады. Не болғанын есіме түсірдім де аялдамаға жүгіріп шықтым.